Сәлем достар, бүгін сурет салуды үйренеміз. Осы суретті көшіріп салатын боламыз. Интернеттен қарау арқылы салынатын сурет көшірме жұмыс деп аталады. Оны алдымен теңге бөлеміз. Қағазға осылай сызып аламыз, цифрлап. Одан кейін осы екі ережені міндетті түрде қайталап, акварель болғандықтан сұйық ретінде жағып аламыз. Ұсақ бөліктерді бөлек жіңішке кисточкамен боятын боламыз. Салатын суретіңіз неғұрлым қиын болса, ұсақ бөліктерге бөлгеніңіз дұрыс болады. Өте қиын сурет, ауыр сурет. Акварель өте сұйық зат. Масляный краскамен емін-еркін жазуға болады. Ал акварельде қателесуге болмайды. Сондықтан осы екі ережені салатын суретіңізді бөлікке бөліп, мұқият қарап жағу керек. Мінекей, менде осылай болды. Егер ұнаса, тіркеліп, коммент қалдырып, және заказ бере аласыздар. Ова душа нема тон, це не зорі, свечі горе, моє море.